Алғаш рет Көкшетау қаласының әкімдігі мен әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі арасында меморандумға қол қойылды. Қала әкімі Бауыржан Қайса бірлестіктің атқарушы директоры Дидар Смағұловпен кездесті. Жиында сыбайлас жемқорлықты болдырмау және алдын алу мәселесі талқыланды. Былтыр ақпан айында мемлекет басшысының жарлығымен Қазақстанның 2022-2026 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатын тұжырымдамасы бекітілді. Негізгі мақсат бүкіл қоғамды парақорлықпен күресуге шақыру. Осыған байланысты қала әкімдігі қоғамдық кеңес мүшелерімен және үкіметтік емес сектормен өзара іс-қимыл жасау керектігін айтты. Елімізде ынтымақтастықтың осындай форматын өз еркімен ұсынған әкімдік жоқ әлі. Бірақ бұл ретте даулы тұстарда бар. Қалада сыбайлас жемқорлық мәселесі жоқ емес. Мен бүгін таңертең өңір белсенділерімен кездестім. Олар Сарыарқа шағын ауданында қалыптасып отырған түрлі мәселені көтерді. Ондағы газ тарату қондырғыларын көрдім. Оған 100 миллион қаржы жұмсалған. Қазіргі күйі көңілден шығады деп айта алмаймын. Жол мәселесі де күн тәртібіне енді. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті превенция басқармасының басшысы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің өңірлік картасында көрсетілген бағыттардың біріне тоқталды. Қазіргі уақытта департамент әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің филиалымен және жол активтерінің ұлттық сапа орталығымен бірлесіп Көкшетау бойынша жолдарды жөндеу сапасына мониторинг жүргізуде. Облыс орталығындағы жекеленген нысандар бойынша жөндеу жұмыстары жүргізілген аумақта жол төсеміне қатысты бірқатар шикілік анықталды. Мамандардың айтуынша жүргізілген мониторинг нәтижесінде тапсырыс берушілер тарапынан тиісті бақылау болмаған. Сонымен қатар бұл мәселеде ең алдымен мердігерлердің жауапсыздығын айту керек. Осыған байланысты оларға қысқа мерзімде кемшіліктерді жою міндеттелді. Кездесу қорытындысы бойынша ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Тараптар мемлекеттік аппарат қызметінің ашықтығын қамтамасыз ету маңызды екенін мәлімдеді. Салтанат Сәрсенбайқызы, Зарина Бекқалиева, Павел Салаев, Көкше ақпарат.